Міне бүгін 2021 бірінші айдың 6-сы күні бүгін. Міне жан сүгіріпте қой қат-қат суықтан. Мінеки көріңіз міне. Тұрған орында қатып қалған ғой. О, мұнан қараңдар, Алматы Табақ совхоз. Түндегі аязды қараңдар. О, екі ит қатып оған жерден. Не деген аяз. Оған үстіне тышқан ба бірден кеменің күйінші қатып. Байқұс жан керек. Не деген аяз. Екеу видимо төбелесуге ықпал мекенін өзі. Сонда бірдеңе ғой. Мынандай аяз көрген жоқпын, осы уақытқа дейін мынандай аяз көрген жоқпын. Қашып бара жатқан ақбөкен қатып қапты. Жылы киіндер ей.